Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы. Күннің басты жаңалықтармен Мирамгүл Салқынбаева. Алда көретіндеріңіз. Жұмыспен қамту 20-20 бағдарламасы аясында пәтер алғандардың бір қатары пәтерлерін мемлекет қорына қайтарады. Тексеріс жүргізген прокурорлар осылай деп отыр. Саран қаласындағы үйлердің маңындағы арықтар суға толып, үйлердің қабырғалары құлауға жақын. Бұл жайында сәлден соң мен Талғат Қалиұлы баяндаймын. Жұмыспен қамту 2020 бағдарламасының негізгі бағыттарының бірі бойынша пәтер емденуге болады. Алайда осындай қуаныштан дәмелі болған қарағандылық екі азаматша сотқа жүгінуге мәжбір болып отыр. Себебі прокуратура қызметкерлері пәтер алуға тиісті құжаттар жинаған мекеме мамандары қателік жібергенін дәлелдеген. Сондай ақ прокурорлар осыған дейін аталған жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша берілген пәтерлердің бірқатары да мемлекет қорына қайтарылады деп отыр. Өйткені олар рәсімдеу кезінде осындай заң бұзу фактілері орын алыпты. Не Надежда Митрофановна, ответьте. Надежда Митрофановна, директор центра занятости, который непосредственно реализует данную программу. Давайте конкретно. Естеріңізде болса, осы жылдың шілде айындағы жаңалықтардың бірінде қарағандылық Жанат Сағадиева мен Надежда Карибаеваға тұрғын үй берілетіні жөнінде хабарлаған болатынбыз. Олар бұндай мүмкінділікке жұмыспен қамту 20-20 бағдарламасы аясында ие болған. Сол кезде қалалық әлеуметтік қорғау орталығының директоры болған Надежда Русанова құжат аймақтық комиссия қаралуына кеткендігін айтты. Сегодня вынесено положительное решение о включении в состав участников программы вот этих лиц. И далее будет рассмотрено на жилищной комиссии в течение срока, установленного законодательством. Далее потом будет рассмотрен вопрос по предоставлению трехкомнатных квартир вот этим двум семьям. Алайда құзырлы органдардың шешімі бұл қуанышты су сепкендей баста. Қалалық прокурорлар құжаттардың талапқа сай келмейтіндігін анықтап отыр. Прокуратура города Караганды. Қалалық прокуратура тексерістер жүргізу барысында заңның сақталмағанын анықтады. Онда негізгі критерий болатын құжат білім саласы бойынша, яғни пәтер алушыда 2-3 ай ғана оқыды деген сертификаттар болған. Бұл құжат ретінде саналмайды. Мұнда диплом немесе кәсіптік білімі жайлы қағаз болу керек. Ал аталған қағаз құжатқа сай келмейді. Ал пәтер аламын деп үміттенген қос азаматшалар мекеме талап еткен құжаттардың барлығын дер кезінде тапсырды. Тіпті қысқа мерзімді курсты аяқтаған туралы анықтама әкелуін де солар талап етті деп отыр. Когда я подавала, изначально у меня не было ни аттестат, ничего, только один из классов окончания. И они мне сказали, у вас не хватает документа, свидетельства, хотя бы каких-то курсов. Ну, и я говорю, а где я отучусь? Они мне дали визитку вот Синянского, это бытовой комбинат. Я поехала, отучилась два раза на две профессии. И принесла им, и они, когда увидели все эти документы, сказали, что уже выдадут квартиру. Все. Везде, августе, весь август проверка волдадит, сертификат, свидетельство мин, утпитниц волдадит, деп, решение келді прокуратурадан деп. Біз все равно, енді, до конца добивать этих деп, прокуратураға келдік, қандай основания бізді отказ беріватсыздар деп, жазып кеттік. Қолымызбен заявление жазып кеттік, білейік дедік, қандай статьямен, қандай немен бізге отказ береді. Сосын, бұлардың ответі әлі жоқ енді, шын айтсақ әлі жоқ ответ, енді бізге үй бермей отыр. Біз магазинда тұрып жатырмыз, ол жер суық, үй суып кетті, үй беріп көмектесіңіздерші. Бұл істің анығына көз жеткізу үшін біз түсіру тобымызбен комиссия алқасына құжаттарды табыстаған ұйымның бұрынғы басшысына жолықтық. Надежда Русанованың айтуынша, заң органдарының шешімін аттап кете алмаймыз дейді. До проверки, проведенной проверки прокуратуры, сертификат принимали, именно специалисты принимали, именно по подтверждению профессионального образования. Но поскольку прокуратура вынесла обоснованное решение, что это не является подтверждающим документом, следовательно, и сейчас решить вопрос положительно нет оснований. Арыздаушы болып қалған Карибаева мен Сағадиевалардың қорғаушысы құқық бұзушылыққа бой алдырған жауапты тұлғалар сот алдында жауап береді дегенді айтты. Аймақтық комиссияның шешімі бұл жұтпай орындалу керек. Бұл айтып отырмын ғой, екі структураның бір-бірін түсінбеген. Осы екеуінен шығып отыр, не шықса да. Жаңағы арызданушы екі кісі, олар бүкіл документті жинап берді. Қандай не керек болды, соның қағаздарын жинап берді, оларда кінә жоқ. Енді береміз деп, әлгі үміттендіріп,
ол бала шағасын жинап, ойбай жаңа көшеміз деп дайындалып отқанда, бірақ күнде бұның бәрін жабасаған ол дұрыс емес, ол тікелей құқығызғандыққа жатады. Заң бұзылды, кімдер жауап беру керек? Облыстық тәртіптік кеңес төрағасы әлеуметтік қорғау орталығының бұрынғы басшысы керекті жазасын алды деген мардымды жауап қайырды. Баянова деген азаматша, ол жаңағы жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау мекемесінің Қарағанды қаласының бас маманы және жаңа Русанова осы Қазыбек би ауданының жұмыспен қамту орталығының басшысы, сол адам жазаланды. Сонымен қатар сол орталықтың маманы Романова, Түлебаева осы адамдар міне тәртіптік жазаға тартылды. Ал прокурорлар бұл іс осымен тоқталып қалмайды дегенді айтып отыр. Олар осы күнге дейін дипломымен арнайы кәсіби білімі болмағандарға берілген пәтерлер мемлекет қорына қайтарылатынын алға тартып отыр. По результатам проведенной проверки, к проверке было внесено представление в дисциплинарную комиссию Карагандинской области и в адрес акима города Караганды. В адрес акима города Караганды в части устранения нарушений законности. То есть те участники программы, которые незаконно получили это жилье, они будут с ними расторгать эти договора аренды. Айман Сағатай, Шалқар Алтынбеков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Саран қаласындағы Чкалов көшесінде орналасқан бірқатар көп қабатты үйлердің суағарлары бітеліп қалған көрінеді. Осының салдарынан бұл үйлердің су астында қалу қаупі төніп тұр. Тұрғындардың айтуынша бірнеше құзырлы органдардың табалдырығын тоздырғандарына 4 жыл болғанмен олар ешқандай шараларды қолға алмай жатыр екен. Үйлер үшін терін төгіп ақшасын салып, уақытын жоғалтқан азаматтар баспанасына жөндеу жұмыстарын жасағанмен бір айдан кейін қабырғалар қайтадан құлап қалады екен. Талғат Қалидың репортажында. Вот смотрите, все здесь все мокрое. Легко, просто ногой задевайся. Саран қаласында орналасқан Шкалов көшесіндегі кирпіштен тұрғызылған үйлерді жапондық тұрғындар осыдан 50 жыл бұрын тұрғызған. Кезінде жылы болып, қала тұрғындарының барлығы бұл үйлерді сатып алуға таласатын. Қазіргі уақытта суағарлар тазаланбай, баспаналарды ылғалы басқан, кейбірі құлаудың үстінде тұр. Міне ремонт жасадық, іргелеріміз бәрі су. Кетіп жатырмын тағы. Жасаған жазығымыз, жасаған ремонттарымыз тағы кетіп жатыр. Саран, соран деген не ғой? Саланец, міне бәрі іргелеріміз кетіп жатыр тағы. Чкалов көшесіндегі 31-ші үйде Мұхаммед Көпжасаровтың тұрып жатқанына 30 жылдай болып қалды. Пәтер иесі соңғы 4 жылдан бері баспанасын су басып, жаман иістердің шығып жатқандығын айтып, шағымын білдіруде. Жаз мезгілінде жасаған күрделі жөндеу жұмыстары зая кетіп, қабырғалары қайтадан құлап жатыр. Бұның бәрі үй іргесіндегі арықтардың тазаланбай, бітеліп қалғанынан деп отыр жергілікті тұрғындар. Ливневканы тазаламайды даладағы. Ливневкамыз қамыс. Қоқыс дейді, тастамаңыз дейді, таким атаны жерге, қоқыс тастамаңыз дейді. Таптамаша болып тұрған неміз, бетіп кеткен немен, анау, машинелердің грязьдары болады ғой, қарай соның, содарынан қамыз бәрі өсіп кеткен, сосын жерде коммунсервис деген біздің Саран коммунсервис водопроводный несі бар, фирма, соның құдығында су тұр. Сол су біздің үйімізге сіңіреді. Көше тұрғындары өздерінің мазалаған мәселелерін 4 жыл бойы әкімдікке, прокуратураға айтқанымен, оларға қаражаттың жоқтығын білдіріп, жөндеу жұмыстарын тағы да шегеріп салады екен. Ашынған халық, әкімдіктегілер бұл істі қолға алмаса, елбасына дейін баруға әзірміз деп сес көрсетуде. Әкімдік өкілдері көмектескісі келеді, бірақ ештеңе істемейді. Тек уәдені үйіп төгіп, тұрғындарды жинап алып, әдемі сөйлеп кетеді. Барлық жерге бардық. 3-4 жыл болды. Көп нәрсе сұрамаймыз. Суағарды тазалап берсе болғаны. Ал Саран қалалық әкімдігіндегі жауапты қызметкерлер суағардың тазаланбауына жылу құбырларының салынып жатуы кедергі келтіруде деп отыр. Жақын арада бұл мәселенің барлығы шешіліп, тұрғындардың жағдайы жақсарады деп уәдесін берді тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының маманы Жасұлан Жакупов. Ағымдағы жылы Чкалов көшесі бойынша жылу желілерін салу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Соған байланысты жол қабаты көптеп бұзылды, және де суағар бөліктері көптеген нұқсан келтірілді. Соған қарамастан мердігер өз жұмысын аяқтау аясында қазіргі кезде, және де жылу
Шкал көшесінің тұрғындары осы арықтың кесінен үйлерін жертөлелерін су алып қабырғаларын түсіп жатқанын айтып шағымданды. Ал әкімдік өкілдері болса тазалық жұмыстарын жүргізіп жатқандықтарын атап өтті. Талғат Қалиұлы, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қараған телеарнасы. Құрметті көрермен, алда шағын жарнамалы үзіліс, арнамыздан ауыспаңыздар. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Қазақстан маслихаттарының 20 жылдығы ағымдағы жылы республикалық көлемде аталып өтуде. Мерекелік шара облыстық Нұротан партиясының филиалы ғимаратында облыс әкімінің қатысуымен ұйымдастырылды. Салтанатты рәсімге маслихаттың алдыңғы шақырылымдары және қазіргі депутаттары қатысып, еңбегі сіңген халық қалаулыларына 20 жылдық мерейтойдың медалі мен сыйлықтар тапсырылды. Республикада алғаш рет 1994 жылы 7 наурызда мәслихат депутаттарына сайлау болды. Облыстық мәслихаттың тұңғыш хатшысы болып, білікті тәжірибелі басшы ретінде Серік Ағыбаев сайланды. Сол үрдіс жалғаса келіп, Сұлтан Досмағанбетов, Қасымбек Медиев, Бейсенбай Жұмабеков сияқты белгілі қоғам қайраткерлері Қарағанды облыстық мәслихатына басшылық жасады. 5 тұрақты комиссия жұмыс тобы құрылды. Осы уақытқа дейін еліміздің өркендеуіне атсалысқан халық қалауларының еңбегі зор, дейді облыс әкімі. Еліміздің дамуына облыстың экономикасының нығайына, тұрғындардың әлеуметтік жағдайының өсуіне әр тұрғындардың өзіндік қолтаңбасы бар деп ашық айтуға болады. Сондықтан баршаңызды осы мерей тойларыңызбен шүлікте құттықтауға рұқсат етіңіздер. Халық үшін қызмет еткен жандар әрқашанда сол халықтың жүрегінде сақталады. Жоғарғы оқу орындарында ұстаз, лингва, тіл және аударма институтының ректоры қызметтерін атқарған профессор ғалым Нұрсұлу Бөкетова облыстық мәслихатта 2003-2012 жылдары 3-4 шақырылымдардың депутаты болады. Өңірдегі білім, мәдениет, әлеуметтік салалардағы түйінді түйткілдерді шешуге атсалысады. Ардагер депутат мәслихаттағы сіңірген еңбегі үшін арнайы төсбелгімен марапатталды. Біздің ең басты мақсат ол сол адамдарға әлеуметтік және өздерінің да проблемаларын сол дұрыс шешім табу үшін сол адамдарға дұрыс жаңаға дәріс беру және оларды арғарай сол кегезде қол үшін беріп материалдық көмек беріп сөйтіп жүрдік. Жезқазған қалалық Дидар телеарнасының директоры, бүгінде облыстық мәслихаттың депутаты Базарбай Әлеуханұлының айтуынша, қазіргі таңда мәслихаттың өрісі кеңейген. Алғашқы кезеңде аймақтың қазына қаржысы 3-5 миллиард теңге көлемінде қарастырылса, қазірде 200 миллиард теңгенің айналасында бюджет есептеледі. Өңірдегі болатын жағдайдың бәрі халық сайлаған жандардың сүзгісінен өтеді. Осындай ауқымды істер әрқашанда атқарушы органдар мен сала мамандарымен бірлесе отырып талқыланады. Депутаттардың да проблемалары бар.
кейбір жағдайларды шеше алмайды, кейбір жағдайлар кешін кіріп жатады. Менің мәселен өзім ойымша, мәселен облыстық мәслихаттың мәслихатта 5 тұрақты комиссия бар. Осы комиссиялардың төрағалары мәселен таза босатылып, осы депутаттық жұмыспен айналысса деп ойлаймыз біз. Өлкеміздің әлеуметтік, мәдени, экономикалық басқа да қажеттіліктері атқарушы органдармен бірге депутаттардың да мойнында. Халықтың атынан сайланған соң әрдайым жергілікті ұлттың қамын ойлау осы тұлғалардың тікелей міндеті. Қарағайға қарсы біткен бұтақтай, сын сәттерде ақиқатты айтып шырылдап жүрген жандардың еңбегі туған халқы үшін де өлшеусіз болмақ. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Османов, бірінші қараған телеарнасы. Өңірдің тас жолдарының біршама мәселесі Сакаров ауданында қаралды. Облыс әкімінің бірінші орынбасары республикалық күре жолдар бойындағы қызмет пункттерінің даму барысымен танысты. Кездесу барысында Қазавтожол басқарма өкілдері жол жиегіндегі жобаларға қойылатын талаптарды тізгіндеді. Бірінші болып баяндаманы Қазавто компаниясының өкілі Темірхан Мердіғалиев оқыды. Бүгінде республикалық маңызы бар 7 тас жолы бойында жол жиегінде 250 нысан қызмет етеді екен. Фирма өкілінің айтуынша тағы 31 нысан құрылысын бастамақ. Оның бәрі мемлекет тарапынан бөлінген қаржының арқасы. Қазір мамандар арнайы орын іздеп жаңа ғимараттардың бой көтерілуін жоспарлауда. Ряд международных инвесторов имеют интерес на сегодняшний день для развития автодорожного сервиса именно в этом направлении. Я думаю, что местным предпринимателям не стоит все-таки уходить в спячку, активно принимать участие, поскольку эта ниша может быть заполнена другими предпринимателями. Ал жергілікті биліктің жол жиегіндегі тәртіпке қатысты кәсіпкерлер мен Қазавтожол өкілдеріне сұрақтары көп болды. Олардың берген мағлұматы Асылбек Дүйсебаевтың де көңілінен шықпады. Өйткені бұл пункттер барлық жолаушылар мен тұрғындарға қол жетімді әрі ыңғайлы болу керек дегенді алға тартты. Адамдар жылтыраған ғимараттардан қорқатындай бар. Өйткен әдетте сырты жылтыр нысанның бағасы қымбат, қол жетімсіз болып келеді. Жалпы тас жолдарын қадағалайтын мамандар жаңа жолдарға тек халықаралық стандартқа сай жобалар қаралатынын мәлімдеді. Бірақ қойылған бұл талаптар бизнес өкілдерінің наразылығын тудырды. Наши санитарные нормы соблюдаемы или нет? То есть идет к тому, чтобы маленький бизнес наш закрыть. Понимаете? Вы просто хотите нас задавить проверкой. Бұдан өзге жиын барысында республикалық маңызы бар тас жолдар жиегіндегі қызмет көрсету бекеттерінің тазалығы жайлы да сөз қозғалды. Асылбек Дүйсебаев нысандардың қажетті техникалық жабдықтармен қамтамасыз етуді қолға алуды да тапсырды. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Османов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жылдың үздік психологы сайыс барысында анықталмақ. Байқауды өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығының Қарағанды облыстық филиалы ұйымдастырды. Облыстық байқау психологтардың деңгейін арттыру және 12 жылдық мектепке даярлау мақсатында өткізілді. Институт басшыларының айтуынша, психология жан мен тәннің әрекеттерін тәрбиелеп, мектеп оқушыларының қабілетін дамытуда алатын орны ерекше. Байқауда ғылым-білімді дамыту бағдарламасына сай ұйымдастырылған. Сайысқа облыстан 32 педагог-психолог қатысып, 13 маман суырылып шықты. Байқаудың шарты 4 білім беру саласы бойынша белгіленді. Мектепте тек қана пәндік нәтижелерді ғана бағалап қоймаймыз. Сонымен бірге ең басты мектептің мақсаты ол адамның тұлға ретінде дамуына, қалыптасуына жағдай жасау және оның сәтті әлеуметтік ортада өзін көрсетуіне жағдай жасау болып табылады. Осы жолда әрине психологтың жұмысы өте үлкен. Елімізде психология ғылымы қалыптасу үстінде. Қазақ тіліндегі салалық еңбектердің болмауы білім беретін мамандарға қиындық тудырады. Ал Қарқаралы аудандық Аппаз ауылы мектебінің психологы Бибігүл Шегенбаева әдістемелік құралдарды балалардың жас ерекшеліктеріне лайықтап, орыс тілінен аударып өзі құрастырады. 10 шақты жылдан бері осы салада елеулі еңбек етіп келеді. Қазақ мектептеріне біз мысалы әдістемелік құралдарды орысша тілден қазақшаға аударып, өзіміздің жаңағы іздену арқылы ғана, ал енді баспа құралдарында тек қана орысша қазақ мектептеріне тренинг сабақтарын мысалы қазақша тілде оқу құралдары шығарылса бізге. Психологиялық төрт білім беру саласы бойынша сайыстың алдыңғы орындарын Бақытжан Түкенов, Татьяна Ледовская, Елена Ким, Елена Станкевскаялар иеленді. Жүлдегерлерге Алматыдағы республикалық байқауға жолдама берілді.
Жанабек Нарф, Олжас Габбас, Бахтияр Османов, бірінші қараған телеарнасы. Бүгінге айтарымыз осы, егерде қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 420649 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, аман сау болыңыздар.